Алмен танысып алайық, е? Есімің? Мен есім Амина. Амина? Нешедесің, Амина? Жасым онда. Бұл садақ қой, е? Иә, садақ. Ұстап көрсең бола ма? Иә. Оо. Бірақ сенің жасыңа сай садақ қой. Иә, түсінің бойынша. Садақтың аты ол Тамерис. Тамерис еткені ол патшайым болды. Патшайым садақ атудан өте күшті атқан. Мен сол Тамерис сап чемпион болды. Оо, иә. Садақтың атын негізі өзің қойдың ба? Иә. Сонда мерген деген кім? Айта аласың ба? Мерген деген ол дәл тигізетін адам. Оо. Сонда қайда дәл тигізеді? Нысанаға. Ох. Сен дәл тигізесің ба? Иә. Ал дәл тигізу үшін мергенге не қажет? Мергенге дәл тигізу үшін ол спорт, күш керек. Негізі күш енді жігіттерге тән қасиет, иә? Олар күшті, мықты болу керек. Ал сен неге осындай спорт түрін таңдадың? Садақ атудан жарыстарға барасың, саяхаттайсың және гран-при аласың. Оо, сен негізі бас жүлде алып көрдің ба? Мен Қазақстан чемпионы. Оо, жарайсың, Амина. Тамаша. Ал жалпы қызығушылығың қалай басталып еді? Айтып бере аласың ба маған сол қызық? Әкемнен қарап қызықтым. Әкем Қазақстанның садақ ату федерацияның президенті, паспорткері және чемпион. Рас па? Иә. Чемпионның қызы екенсің ғой. Иә. Саған ақыл айтып отыра ма? Қызым, осылай ату керек, осылай көздеу керек деп. Не дейді? Сен жеңесің. Өзіне сен, ұялма. Иә. Негізі әкеңнің өзінен сұрайық па? Қандай ақыл айтатынды? Әкеңнің есімі кім? Диас Ахмет. Оо, Диас мырза, қош келдіңіз. Қош келдік, рахмет. Негізі енді қызық шынымен, садақ атуға жігіттер жағы көп, иә, қызығады. Бірақ қызыңыз шынымен енді бұл спорттың майталманы деуге бола ма? Иә, жалпы негізі бұл дәстүрлі садақ ату бір төбелес емес, басқа бір доптың артынан жүгіретін бір ер қабілеттігін күшті қатты талап етпейтін спорттың бірі. Сондықтан қазіргі таңда біздің спортқа қыздар да өте көп келіп жатыр. Мен өзі бапкер болған кезде арасында залға алғашқы келетін көбісі ол қыздар. Әмина қызыңыз негізі ізіңізді жалғап жатыр, иә? Оған көз қарасыңыз қалай? Болашақта негізі болашағын осы садақ атумен байланыстырса? Иә, әрине бұл біздің енді ұлттық спорт түріміз, өте пайдалы спорт түрі, және өзі де айтып кетті, өзі пайдалары көп, сондықтан қызым болашақта садақ атып жүрсе, осы ұлттық спортты насихаттаса, мен тек қуанамын. Әрине таңдау өзінде, бірақ өзіңіз көріп тұрғандай, ұлттық киімде, ұлттық дәстүрді насихаттайтын бір спорт түрін жалғастырса, тек қуанамын. Өзіңіздің қызыңызға бапкер болу қалай екен, Диас мырза? Енді арасында енді ұрсып қалатын жағдайлар болады, енді бапкер ретінде. Балаға бапкер болу ол қиын. Негізі бала еркелейді, баланың көңіліне әрқашан қарап тұрасың. Басқа бөтен балаларға тәрбие берген кезде кішкене аямайсың. Яғни оның жетістікке жеткізу үшін баланы бөтен болғаннан кейін или ана бір басқа сезімдер оянады. Ал өз қызына келген кезде басқа ерекше. Сайыстарда да артынан тұрған кезде уайым өте қатты. Сондықтан мен қазіргі таңда көбіне өзім балаларыма да қыздарыма басқа бапкер үйреткенін қалаймын. Өзім шәкірттерім бар, үлкен жігіттер қазіргі таңда бапкер болып жүрген. Соларға тапсырамын. Яғни мен қызым, саған тапсырдым, мен саған үйреткенді қызыма үйрет деп сырттай қарап жүремін. Тек сырттай бақылап, жанкүйер болуға тырысамын. Садақ атудың өзінің ережелері бар дедің, иә? Мен сені осы дара баладан маған үйретпейінше үйге қайтармаймын. Атқанда жалмен тұру керек. Қалай қалай? Көрсете аласың ба? Маған қызық ал. Не істейміз? Аха. Сіздің садақтың да жібінде белгі тұрады. Сол саусағыңды қоясыз да. Саусағыңа не болған? Саусағың ол әдейі солай атқанда садақ жара болып кететін әжем. Қазір жара ма?
жоққа жараймыз. А, арнайы ма? Не, арнайы сол киеміз. Біз анау бас бармақты қоямыз да, сосын тартамыз да. Тартқанда оқсыз жіберуге болмайды, еткені садақсын қалады. А, сонда қатты тарту керек па? Бейтіп? Сонша керек емес, құлаққа дейін. Көрінші ал, көрінші. Көрсен бола ма? Иә. Иә, ал, тамирис деген садақпен. Көрінші ал. Аха, шынымен, иә? Түзі тұрасың. Негізі дұрыс па? Дұрыс жасап жатырмын ба? Дұрыс тұрмын ба? Иә. Сосын жібереміз, иә? Бірақ жанға. А, жанымен. Оқсыз жіберуге болмайды. А, болмайды, иә? Иә, жай ғана жаттығып осылай. Иә. А, түсінікті. Түсінікті. Жақсы, ал, біліп алдық. Ал, Амина, сөзді іспен дәлелдейтін сәтті келіп жетті. Дайынсың ғой? Иә. Ал, сахнаға кеттік ендеше. Ал, Амина, Мергенге біздің дайындаған арнайы тапсырмаларымыз бар. Біз ананасқа дәл тиюіміз керек. Біз дегенде енді біздің Мергеніміз ғой, Амина. Ал, мінекей дәл осы бес сақинадан садақ өтіп ананасқа тию керек. Бұл тапсырманы Амина қызымыз, Мергеніміз қалай орындайды екен? Ал, сізбен біз дәл қазір куә боламыз. Тиді! Жарайсың. Енді келесі тапсырма мынадай. Дәл осы бес сақинадан өтіп, оғын алмаға дәл тию керек. Ал, Амина, дайынсың ба? Иә. Yeah. Ау, кеттік ендеше көрейік. Тиді! Бұны көру керек, ау. Құмат көрмен, мінекей. Тиді! Жарайсың, Амина! Тамаша! Аминаның мергендігіне сөз жоқ, күмән жоқ, бірақ тапсырма күрделене түседі. Көріп тұрған шығарсыздар, иә, жамбы нысанасы. Иә, бұл біздің қазақтың төл нысананың бірі. Кезінде аталарымыз қапшық тіліп, ішіне алтын толтырған. Оны жамбы деп атап, оны аттың үстінде тұрып, алыстан биік келіп атқан. Қазіргі таңда біз заманауи түрде спорттық жамбы жасап қойдық, яғни тарихқа сай. И осы алдыңызда тұрған, айналып тұратын, қозғалып тұратын нысана ол жамбы. Yeah. Соны қазір Аминамыз өзі жалпы жарыстарда осы нысананы қатты жақсы көреді. Және бүгін сіздерге көрсететін болады мергендігін. Ал, енді жай тұрған жамбы нысанасына сию әрине ол қиынға соқпайды. Не істейміз? Қозғалтамыз, иә? Біз қазір оны айналдырамыз. Ол айналып тұрып, қырымен 10 сантиметр қыры, ені 25, соны айналдырған кезде қиынға түседі. Ал, жақсы, іске сәт онда. Аминамыз дайын тұр, иә? Солай ма? Аха, бұл соңғы тапсырмамыз. Ал. Ал, көрейік. Міне, тиді. Тамаша! Жарайсың, Амина! Нағыз чемпион, нағыз мерген, нағыз дара бала. Дара бала, дара бала. Тамаша! Жарайсың. Ал, бұл саған. Жарайсың, Амина, бері! Da-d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 a